Алдағы президент сайлауына кандидаттар ұсыну кезінде заң бұзушылықтар болған жоқ. Кандидаттардың түрлі саладан және көп болуы саяси науқанның әділ өтіп жатқандығын дәлелдейді. Заңгерлер әділ сайлау үшін республикалық қоғамдық бірлестігінің мүшелері осылай деп отыр. Бұл ұйымның қатарында 3000-нан астам мүше бар. Басым бөлігі жастар. Кез келген адам сайлауға қатысты сұрақтары бойынша осы заңгерлерге жүгініп тегін кеңес ала алады. Заңгерлер кандидаттарға да қызмет көрсетеді. Қоғамдық бірлестік өкілдері сайлау науқаны аяқталғанша заңның сақталуын қадағаламақ. Негізгі міндетіміз сайлауға өзіміздің үлесімізді қосу. Сайлау ашық болу үшін, әділ болу үшін. Онсыз қазір уақытта халық егер мағлұматы болмаса, егер кейбіреулер заңдарды дұрыс түсінбейтін болса, онда сайлауда дұрыс өтпеуі мүмкін. Біреулер алдап кетуі мүмкін. Біздің ата заңымыз бойынша сайлау еркін болу керек. Яғни ол біздің әр тұлғаның, әр Қазақстан азаматының құқығы міндет емес, құқығы